қарыз деген белден ашады. Вроде бы жақсы жерде жұмыс істейсің, зарплатаң 100-ден жоғары, бірақ қарыз деген көп болып кеткесін. Жаңағы кітаптарды оқып отырып ойлана бастадым. Что-то не то деп сөйтіп ойланып жүріп едім. Қазір Instagram деген зат бар ғой. Instagram-ға соғына кіріп, зарегистрироваться етіп едім. Тіркелдіңіз? Иә, тіркелдім. Бір күні Instagram-дан маған бизнес бастау деген оқу шығып тұр. Ахметбек Нұрсұлу ағайдың сұрағанға дайындық. Иә, қазір өзі айтады ғой, инстаграмда бірдеме айтсаң сразу алдынан атып шығады деп. Солай болды, өзімше ойладым, мынау қызық екен. Мен жаңа ғана ойландым и уже алдынан сондай зат шыға келді деп. Ішіне кірдім, қарадым, енді сенген жоқпын. Қазір ойлайсың ғой, ақшаны төлеп қоясың, одан бірдеме алып шығасың ба, алып шықпайсың ба деген сияқты. Солай болып жатты. Солай-солай, вот сол сабаққа барғаннан кейін, жаңағы бизнес бастауға барғаннан кейін, сол жерде өзімнің алғашқы ұстазымды кездестірдім, Эльмира Жолдасбек.